Барлықтарыңа сәлем, қалдарыңыз қалай, достар? Бүгінгі видеода күте тұрыңдар, күте тұрыңдар. Free Fire'да Укради брендін звукты сәл аздайшы. Иә, осындай. Айтты, достар, дауысын естімей жатыр. Так, енді біз Укради бренд ойнамастан бұрын прочеден, достар, мына бесеуін айналдырып тастаймыз, достар. Не түседі екен, қара жіберейік. Тоқта. Так, мына айтпақшы, достар, Free Fire'ды енді бастадым. Жақында Roblox'тан да видеолар шығады. Так, мынау ше, мынау что-то сәл хуйня ғой мынау. Мынау да хуйня, достар. Ебать, мынау жестко. МК. М5 да бар екен. Мен мынау да, мынау МК да жестко. ЮМП мен ба, ебана ЮМП-ді қарасаңдаршы. Короче, осыларды айналдыратын боламыз қазір, достар. Так, 5-5-5-тен бәрі екен. Бірінші біреуін айналдырайық, достар. АВМ 3 күнге, достар. АВМ 3 күнге. Так, бір, тағы бір рет айналдырып, бір реттен айналдырамыз. Погон шақырмай тұршы. Інім бар айтпақшы қасында, достар. СКС түсті. Енді, достар, сразу үшеуін айналдырамыз. Мә, біреуін навсегдаға түспеді, достар. Біреуі навсегдаға түспеді ғой. Аш жүрек, бесеуін де сразу. Так, біреуі навсегдаға түспеді. Неге? Гарена. Бұнан соңында ашамыз. Маған ұнап тұр ол. Навсегдаға біреуі түсші хотя бы. Навсегдаға біреуін түсіңдерші. Достар, соңынан ашқанда түседі ғой. Достар, мына бірінші үшеуін айналдырамыз. Үшеуін. И сразу соңында екеуін айналдырып жібереміз. Мә, МК, бір ақ күнге. Гол. Достар, мен қарамай тұрмын, көзім жұмып тұрмын. Так, не түсті? Өй, 6 күнге. Қарай. Басқа бізде не бар? Басқа бізде не бар? Дым жоқ сияқты ғой. Давай оружие айналдырып жіберейік. Бүгін ашу күні ма, не мына чекпоинттар ашу күні ма? Давай мынаны түсіріп алайық. 100-де 7 түседі да, достар. Бірінші папкадан мүлде түсіргізбейді ғой. Мына жақта жестко оружиелар бар ма? Жестко, жестко оружиелар бар ма? Ема, меню дейтін мынандай шыққан ба? Ебать. Коса, мәссаған, мынандай коса бар ма не? Free Fire қасыма машық үстіме шығып алды. Так, мынау не? Мынаның косын түсіне алмадым, достар. Парафал, мә. Мынаның, ебать, мына қалай, қалай, қалай. Достар, мына қараңдар. Достар, бүгін ба, ертең ба, Құдай қаласа, алмас салайын деп тұрмын. Сол алмас салған кезде, достар, мынаны түсіріп алған ба не мен? Алмас салған кезде мен сіздерге араларыңызда ойнатамын және де чекпоинт ашу күні болады, достар. Сол кезде видео түсіремін чекпоинт ашу. И ана косаны қараңдар. Мынаны түсіріп алсаң вообще жестко көрсеңдерші. Достар, бұны түсіріп алу үшін бізге жетон керек па? Бізге мынаған бір рет айналдырып жіберейік. Бұны түсіріп алғанбыз, достар, біз. Бұны түсіріп алғанбыз. Так, мынаны қараңдар. Мынандай эмоция бар екен. Осыны түсіріп алу керек. Мынаны қараңдар. Осындайлар бар екен. Айтпақшы, біз Prime 2 болды. Prime 2 болды. 2 ваучер бар ғой. Ебать, шақыр, шақыр. 2 ваучер бар, чат, көрдіңдер ма? Біреуі айлық, біреуі күндік па, анау қандай? Ежедневный лайт. Бұл да, ай, біреуі апталық, біреуі апталық. Екеуі де апталық екен. Бірақ аздан береді. Погон. Бұзайшы. Басызай. Ал, достар, қазір Укради брейнрот ойнайтын боламыз. Мә, қызық, басызай. Достар, сіздерге де қызық болып тұр ма? Ал видеоны бас деп. Тағы 2 адам көру керек. Ей, отрядтан бастамай жынсың ба? 2 адамдыққа қойсайшы. Достар, қазір қызық болайын деп тұр, достар. Сіздерге ұнаса лайк басып видеоны тіркеліп кетейік, достар. 2 адамға қойылмайды. Қойылмай ма? Басташы бақ. Міне, достар, осы ойынды ойнаңыздар. Картаның аты Украсть питомеца. Украсть питомеца, в общем. Ема 90% лайк басып. Эй, погон, тез басташы. Достар, маған ұнады бұл ойын. Және де ойнап көр. Басасайшы. Басташы енді. Видео ұзаққа созылып кетпесін. Эй, эй. Достар, ютубқа видео шықты. Кеше ма, қандай видео еді бүгін? А, мен танымайтын адамдармен есіме шықтым, короче. Інім екеуміз, достар, қазір жестко ойнап тұр ғой, иә. Сөз жоқ, сөз жоқ. Ал, достар, кірді. Мына жақта қарасаңдаршы, менде мынау, мынау бар еді, кешеде ойнадым. Креветка деген бар, секундына 11 беретін. И менде редкий, 250 секундына беретін, 3200 доллар тұратын. И бізде мынаулар, замороженный. Мынау өте редкий, достар, арасында шығады маймылдың, в общем, не түрі. Қазір базамыз ашылады, достар, қараңдар. Маған шаян тауып берші, шаян. Базамыз. Звукты, достар, звугы ұнамай тұр маған, звугы ұнамай тұр. Звук ауыстырайықшы. Менің дауысым шықпай қалып жатыр. В общем, достар, мынаның бәрін азайтып тастаймыз. Кейін өзім ойнаған кезде көбейтемін. А, міне, осындай, міне, менің дауысым шығып тұру керек қой. Не өтіп бара жатыр? Е, мынау миллион тұрады ғой, 690 миллион. Дубинкамен мен ұрып көрші кеш. Достар, мен ананы ұрып, дубинкамен ұрып көрейін, болмаса сені ұрып көрейін кезей. Не болдың, көресің. Сатып жіберші. Айтпақшы, достар, мен пропуск алдым ғой. А, қаяқтасың сен? Бәрін ұшырып жіберемін ғой. Еба, достар, мынадан ұрлау керек қой. Good luck дегенде, қараңдар. Не ол? Білмеймін. Не ол? Ойбай, база, е, шығып кетті ғой анау, по идее. Е, шығып кетті, ойыннан шығып кетуге де болады, достар, мынандай. Екінші этаждасың. Давай, достар, бомбе жібереміз. Кешір мені. Атың кім? Аты кім? Мынаның аты кім? БМВ қандай? Андай БМВ сила. Хат жаза аласың ғой достарыңа. Достарыңа ма? Қалай, қалай? Астында тұр. Астында? Ема, достар, хат жазуға болады екен. Пакон жазыла ма екен, жіберіле ма екен? Ема, үшеуі көрінбей қалды. Пакон, мына кім мынау? Марко деген ба? Кім мынау аты? Марко, иә, Марко. Жазылып тұр ғой. Қаяқтасың сен? Е, мен базамды ұрлап кеткен ба, не? Ұрлап кеткен шығар. Мынау менің базам ба? А, менікі емес екен ғой анау. А, жоқ, менікі, иә. Шаян тауып берші. А, менікі анау ма или? Е, маған шаян тауып берші. Е, анау менікі емес екен ғой. Е, мені итерші. Бля, қаяққа кетті анау? Е, пока мен қалай базамнан шығамын? Өліп не тіре алмайсың ғой. А, телепортация, телепортация деген бар екен ғой. База. Достар, мынаны қараңдар, мынау қанша жинады? 77 000. Ебать, менде миллион бар екен ғой, достар. Менде миллион бар екен ғой, қалай байқамағанмын? Қой. Иә. Менде азап ақша. Редкий. Достар, қазір маған не перерождение, бұл жақта да перерождение бар екен. 40 000 теңге жинап қойғанмын. Енот деген бізге не керек? Маған шаян керек. Краб па? Шеф крабра кадабра ма? Е, краб тауып берші маған. Маған енот керек. За мной! Помогите! Кім базасы? Өзімнің. Міне, міне. Анда енот деген бар емес па? Соны тауып берші маған. Енот Көрсең, міне, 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 міне деп айтшы. түрі қандай? Енот керек. Түрі ма? Бергесе қасыма. Мен мына базаны ұрғым келіп тұр ше. Достар, көрін. Давай. Сен айта бер, айта бер. Так, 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 так. Марко деген маған бәсе, мен жәлде Марко деген екен кіріп кеткен. Ема, мен біреудің ұрлап бара жатыр. Аф, черт, сен ба? Қалай? Ұрлай алмайсың сен. Екінші левелға жету керек. Е, Марко, Сами любой. Марко, ұр, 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 ұйқы отыр, Марко. Деді, мен шығатшы. Бері, қазір, қазір, қазір. Тез, тез, Жақындап ұр, тұрса. ұр, ұр. Е, гандон. Қарап тұр, қарап тұр. Адам көрмеймін. Ай, базамнан шығара салайыншы. Ә, жоқ, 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 ұрып шығарам, ұрып шығарам. Ұрып, қойш. Так, мынау кім? Достар, көрінген адам кете береміз. Кенеміз. Бүйтіп скин қоймаған ба, немен? Ебать, мыналар. Бәсінің қолдан кулагымен бірге. Я, твою мать. Қазір кеттір. Бұл магазин деген зат бар ма бұл жерде? Еба, бар екен ғой. Иә. Қатты жүгіретін. Супер оружие деген не ол? Алды ма? Ема, қанша секундқа беремін бұны? Или Перерождение тауып беретін болдың ба? Мынаны қара, мен қолымда анау. А? Бұл максимальный ма, папа? А, жоқ, е, уақытқа. Қанша уақытқа? Примерно. Білмеймін, 25 па уақытқа ма? Ә, уақытқа емес қой мынау. Уақытқа емес қой. Тауып берші маған. А, уақыт екен, бітті мынау уже. Ема, достар, 10 теңгем кетті ғой маған. Тауып берші маған, тауып берші. Нені? Шаян. Шарап. Ақша жинап қойдың ба? Менде 300. Омар деген кетіп барады, погон. Аты Омар екен. Омар, егер сен көріп тұрсаң, егер көп Омар деген ат. Омар, егер сендер көріп тұрсаңдар, бүгіннен бастап сендер мынаусыңдар. Омар болсаң, лайк басып кет. Та на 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 на. Осы минок дейді. Үйге өтіп жатыр осы минок. Ема, мынау не? Белый медведь. 1 миллиард тұрады ғой мына потолок. Ақшам жетпейді саған, ә? Ақшам жетпейді саған, ә? Бе? Ә, енот таппай жатырмын. Былай да жүр. Шаян. Кетіп қалды. О, міне. Енот. Ақшам жетпей жатыр. Мен алсам, по-любому не болады ғой? Мына, Сен мені ұрлай алмайсың ғой басымнан, по-любому. Болды что-то. Ақшам жоқ қой менің. Ә, базам өзім апарып бере алмаймын ба саған? Жоқ. Ә, апарып беремін базам. Бері кел. Жүр, қаяқтасың? Достар, базасын апарып берейін деп жатырмын. Апарыла ма екен, көрейік. Апарылса, өте жақсы болатын. Қай жағына қояйын? Ұшақ қой. Қайтып қоямын? Секіріп па? Марко. Жоқ, қойылмайды екен бұл. Базаңды аш ау. Ора салайын да. Марко. Достар, өкінішке орай, шаян берілмейді. Бірақ мынаны Шаян. Ей, ақшам жетпей жатыр мен. Жинасаң. Біресе А, достар, былай орнын да ауыстыруға болады екен. Бірақ сатып жібереміз. Продать. Сатылды. Краб сатылды. Ей, Екі, екі, екі. редкий ма, не, краб? Мә саған. Потолок айта алмадым. Краб қолыма не ұстап алғанмын мен. Сатамыз бұны. Краб қанша теңге екен? 5600 жина. Менде миллион. Ебать, достар, тағы редкий мынау өтіп бара жатыр. Обезьян. Погон, сен өтіп бара жатсың. Қараса өзіңді. Сен өтіп бара жатсың. Еба, спиндер бар екен, погон, спиндер. Менің ақшам кетіп қалды ғой. Оны көреміз. Так, не түседі екен, достар? Не түседі екен, не түседі екен? Мама, сөйтеді. Тек қана ақша емес, керек емес ақша маған. Е, мынау не? Успешная награда, бір бәле ақша береді, погон, ақша да түседі бұяқтан. Базам барып қарайшы, не түсті. Базам барып қарайшы, не түсті. О, спиндер бар, міне. Краб әлі сатылмаған, достар. Дым түспеді ма, не? Краб сата жіберейінші. Бәсе. Не түсті жәлі сонда? Краб түсті ма? Ей, маған да біресе түсті. Не түсті, не түсті? Мына жақта Макс деген біреу. Ұрлаймыз, ұрлаймыз, ұрлаймыз. Ай, бірақ базасын жазып қойды. Жоқ, қойды. Сол ұрласаң қызық қой, ә? Ұрламасаң қызық емес та ғой. Маған ол бір піл ма ұқсаған. Лирили лалаға ұқсаған бір бәле түсті. Ай, Маған да сондай түсті. мынау не? Бірақ жоқ. Свинина. Свинина бомбардира десе. Шошқа өтіп барады. Е, пагон, видеоны аяқтаймын. 15 минут болып кетті. Ал, достар, жалғасын кейін түсіретін боламыз. Сау болыңыздар.